армысыздар ардактуу элемен, аса мартебеле коноктор менен устаздар, кадырменди студенттер. Гүлзар Бактай кылбырган шежиресине сыр тынган, жасампаздык жолунда жаңылык менен жаксылыкка умтулган. Өткөнү өнегенин өрөсүндөй, келечеги кемелөөдөн кемесиндей. Кызылай мемлекеттик педагогикалык университеттин 80 жылдык мерейтою жана университетимизге академик Өмүрзак Султангазинин эсими берилген осынау тарыхый сәтке кош келдиңиздер. Гости, преподаватели и студенты. Сегодня мы отмечаем 80-летний юбилей нашего родного Костанайского государственного педагогического университета имени Өмүрзака Султангазина. Университеттерле сатылардын өтті алайда, ада өзгерген мен олы мақсатынан тайған жоқ. Осынау 80 жыл ішінде білім ордасынан мыңдаған шәкірттер тәрбиеленіп, туған жердің байтақ отанымыздың ғылым білімін өркендеуіне өз үлесін қосты. Бұл үрдіс өз жалғасын әлі де таба бермек. К юбилейной дате мы подошли с определенными знаковыми событиями. Постановлением правительства Республики Казахстан 13 марта 2018 года наш вуз переименован в Кустанайский государственный педагогический университет. И 16 ноября этого же года университету присвоено имя академика, доктора физико-математических наук, профессора Өмүрзака Султангазина. Естеріңізге сала кетейік, күні кеше университет алдында халқымыздың бір туар перзенті, көрнекті ғалым, мемлекет және қоғам қайраткері академик Өмүрзақ Махматұлы Султангазиннің еңселі ескерткіші бой көтерген болатын. Және академиктің атына дәрісхананың салтанатты ашылуы болған болатын. Осы бір тарихи оқиғамен тағы бір мәрте құттықтаймыз.
жүгірсек, азаматтық соғыс аяқталған алғашқы жылдары қазақ кср үкімет алдында білім саласын дамыту міндеті тұр. 1936 жылы Қостанай облысында 4 педагогикалық техникум жұмыс істейді, дегенмен жекелей пән мұғалімдерін дайындайтын жоғары оқу орны жоқ еді. Система образования в Кустанайской области всегда имела достаточно хорошую перспективу подготовки педагогических кадров. Постоянный рост сети школ требовал систематического пополнения их новыми учителями. Назрел вопрос об открытии учебного заведения по подготовке педагогических кадров. Эта проблема всегда была в центре внимания государства. И по согласованию с Совнаркомом Казахской ССР 21 августа 1939 года принято постановление об организации Кустанайского учительского института. Осылай Қостанай төрінде өтіп жатқан мағыналыда мәнді мәжілісімізге арнайы келген құрметті қонағымыз, Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Нұрғалиев жеңіс мирасын сахна төріне шақырамыз. Қайырлы күн, құрметті жерлестер. Біріншіден бәріңізді қасиетті Рамазан айымен құттықтаймын. Тілектеріміз айтқан ойларымыз оң болсын әрқашан да. Еліміз аман тыныш болсын. Бүгінгі күн енді біріншіден мынау Қостанай педагогикалық университетінің қабырғасын кірген басынан өте үлкен бір жылылық біледі. Бұл үлкен бір Қостанайда білікті университеттің біреуі, біраз адамдарды жақсы безендіктер шығарған. Соған деп қуаныштымын. Мен маған бұл университет өте жақын. Мен ағам осы университетті бітірген, институтты бітірген деген институтты. Сол ретінде бүгінгі үлкен 80 жылдық мерейтойымен сізді құттықтаймын. Мынау Қостанай педагогикалық университетке академик Сұлтанғазин ағамыздың атын бергеніне өте шын жүректен қуаныштымын. Сол ретінде осы әңгімені естіген кезде Дариға Нұрсұлтановна өзін құрметті сізге сөзін мен оқып берейін. Дорогие кустанайцы, примите самые сердечные поздравления с присвоением Кустанайскому государственному педагогическому университету имени академика Умурзака Сұлтанғазина. Академик Сұлтанғазин – выдающая личность и значимая величина в мировой научной среде. Он внес неоспоримый вклад не только в достижение казахстанской науки, но и в важную лепту в развитие мировой научной мысли. Лауреат государственной премии, академик, президент Академии наук Казахстана, он всегда оставался исключительно скромным и интеллигентным человеком. Умурзак Махмутович стоял у истоков партии АСАР. Я всегда с теплотой вспоминаю трезвость мысли, свежесть взглядов, удивительное трудолюбие и человечность, которыми он вдохновлял своих однопартийцев. Уверена, высокая честь носить имя столь выдающегося соотечественника. Уверена, что высокая честь носить имя столь выдающегося соотечественника придаст Кустанайскому государственному педагогическому университету новый импульс развития, динамику, исследовательскую неуемность, творческий непокой и широту взглядов, которыми обладал Умурзак Махмутович. От имени Сената парламента Республики Казахстан позвольте еще раз поздравить весь педагогический коллектив Кустанайского государственного педагогического университета с этим замечательным событием. Искренне желаю, чтобы в стенах университета зарождалась научная мысль, достойная работа академика Сұлтанғазина. И выпускались ученые и профессионалы, которые подхватят и понесут дальше пачку науки и знаний. Сегодня мы могли вас приметить Жеңіс Мирасұлы, және Дариға Назарбаевқызына да біздің үлкен шексіз алғысымызды білдіреміз. Біз құттықтау кезеңін әлі қарай жалғастырайық. Келесі сөз кезегі Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Бектұрғанов Серік Шыңғысұлы. Аға, өзіңізге беріледі. Құрметті жерлестер,
Қадырлы қауым, мен де қысқаша бір екі сөз айтайын. Бәршімізді осы мерекемен құттықтайын. У меня, конечно, есть почетная миссия в связи с 80-летием нашего ведущего вуза педагогического вручить награды Министерства образования и науки. Но до этого разрешите два слова сказать в связи с тем мероприятием, которое мы проводим. Безусловно, в эти дни звучат искренние, справедливые и необходимые слова о жизни и творчестве нашего земляка Султангазина Узака Махмудовича. Это все достойно, это все хорошо, но меня радует то, что сегодня в университете открыта аудитория имени нашего земляка. Это говорит о том, что с тем, как мы закончились мои дни, исследование его творчества, память о нем никогда не иссякнет, потому что такие величайшие ученые, как он, их жизнь, их творчество должны изучать молодое поколение. Я бы сказал, что его любовь к родине, его патриотизм, его стремление служить своему народу и своей стране достойны не только остаться в истории, но достойны изучения молодым поколением. И хотел бы сказать, что, наверное, на каждом, как минимум, государственном учреждении должны быть написаны слова, которые он не раз произнес. Мы должны трудиться так, чтобы нам не было стыдно за страну, которую мы оставим своим детям и внукам. Я думаю, это должно быть путеводным маяком для всех нас. Поэтому научную его мысль, его математическое открытие пускай изучают чистые ученые, а мы должны отдать должное патриоту страны, великому общественному государственному деятелю Умурзак Махмудовичу Султангазину. Рахмет. Сіздерге рахмет. Серіктесіміздің марапаттау рәсімін бастауға рұқсат етіңіз. Умурзақ Сұлтанғазин атындағы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің 80 жылдық мерейтойы қарсаңында көп жылдық және жемісті еңбегі үшін еңбек ардагері төсбелгісімен Қазақстан тарихы кафедрасының профессоры, тарих ғылымдарының докторы Аманжол Күзембайұлы марапатталады. Педагогика кафедрасының меңгерушісі, педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент Лукигенова Бибігүл Мазан қызы марапатталады. Қош келдіңіз. Наградным знаком білім беру ісінің құрметті қызметкері награждается Пчелкина Татьяна Ростиславовна, кандидат филологических наук, ассоциированный профессор кафедры русского языка и литературы. Наградным знаком Блинберусиным хурметы хазметкеры награждается Смангли Татьяна Ивановна, кандидат филологических наук, ассоциированный профессор кафедры психологии и дефектологии. Мы вас поздравляем! Почетные грамоты Министерства образования и науки Республики Казахстан награждаются следующие преподаватели университета. Жагаева Консулу Ануарбекқызы, өнер кафедрасының аға оқытушысы. Агентка Надежда Анатольевна, кандидат педагогических наук, заведующая кафедрой теории и практики физической культуры, спорта и туризма. Альшанова Бақытжан Хамитқызы, философия ғылымдарының кандидаты, қоғамдық пәндер, құқық негіздері және экономика кафедрасының қауымдастырылған профессоры.
кафедрасының аға оқытушысы. Старший преподаватель кафедры естественных наук, магистр естественных наук. Таурбаева Гүлшан Ормантайқызы, химия ғылымдарының кандидаты, жаратылыстану ғылымдары кафедрасының қауымдастырылған профессоры. Кандидат исторических наук, декан факультета дополнительного и дистанционного образования. Касымова Алмагүл Кишлановна, физика-математика ғылымдарының кандидаты, физика-математика пәндері кафедрасының қауымдастырылған профессоры. Кандидат филологических наук, ассоциированный профессор кафедры русского языка и литературы. Тастекова Гүлдана Бақталқызы, Қазақстан тарихы кафедрасының аға оқытушысы, тарих магистры. Старший преподаватель кафедры иностранных языков. Олар елестердің көп жылдық еңбектеріңіздің жемісі, тағы да бір мәрте шын жүректен құттықтаймыз. Үлкен рахмет, құрмет серіктесіңіз. Жайғаса беріңіз.
достым 4 жылы институтқа Амангелді Иманов есімі берілді. Алғашқа ректор қызметін ол жылдары Дәулет Ибраев атқарған болатын. Историк Кустанайского учительского института, первого и долгое время единственного в области, важная и славная часть летописи просвещения республики. Он обеспечивал область и северные регионы Казахстана почти всеми специальными учителями, доводя ежегодный выпуск до 900 человек. Ең басты қағидасы, өмір сүру үшін өзгере білу керек. Оған көнбегенде тарихтың шыңына көміліп қала береді. Деген тұңғыш елбасының сөзінің мәні тереңде. Бүгінгі күнгі айтулы мерейтой, болашаққа бағдар рухани жаңғыру, бағдарламалық мақала аясында туған жер бағдарламасына қосып жатқан тамшыда үлес деп білеміз. Өскелең ұрпақты білім беру мен тәрбиелеуде өз туған өлкесінің тарихын, әдебиетін, мәдениеті мен тұлғаларын сабақтастыра оқыту рухани жаңғыру жолындағы тың серпіліс. Құрметті зиялы қауым, облысымыздағы педагогикалық жоғары оқу орнына академик Өмірзақ Махмұтұлы Сұлтанғазиннің есімі берілуі ғылым жолындағы дарынды перзентіне берген халықтың бағасы деп білеміз. Өнегелі өмірін ғылымға арнаған ірі математик, ғалым, дарынды ұстаз, көрнекті ұйымдастырушы Өмірзақ Махмұтұлы Қостанай облысы Сарыкөл ауданы Қараоба кентінде дүниеге келгені жерлесіміз екенін мақтанышпен айтамыз. Ол теориялық және қолданбалы математиканың дамуына Больцман теориясының өзінің дербес үлесін қосты. Қозғалмалы сәулелену теориясының саласындағы қазақстандық ғылыми мектебінің негізін салды. Қазақстандық ғарышты дамыту жолындағы еңбегін мақтанышпен айтамыз. Академиктің бастамасымен Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің ғарыштық зерттеулер институты негізі қаланды. Ол егемендік алған алғашқы жылдары қазақ елінің тәуелсіздігінің іргесін бекітуге белсенді атсалысқан әлем ғылымының ең үздігі. Дәл осы тұста есіме академиктің мына сөзі ойға оралады. Ел үшін шын жүректен беріліп еңбек ету керек. Бұл сөз барша жастардың отан алдындағы борышын өтеу, елге адал қызмет ету, елдің абыройын сақтау, ұлт намысын қорғау сынды қағидалар өмірлік ұстанымдарына айналуы тиіс. Қазақстан ғылымына өлшеусіз қосқан үлесінен, ғылымға шынайы берілген өнегесінен, даралығынан үйренеріміз өте көп. Ұрпақ оны ұмытпауы керек. Педагогикалық университет ұжымын Қостанай облысының әкімі Мұхамбетов Архимед Бегежанұлының атына өз атымнан мерейтойымен құттықтай отырып, Өмірзақ Сұлтанғазин есімін ардақтап, жолын жалғар жастар қатары арта берсін. Еңбектеріңізге жеміс, толағай табыстар мен үлкен жетістік тілеймін. Құрсат болса, мұна трибунан пайдаланып, және біз конференция кіріп келе жатқанда, есіктің алдында біздің Сұлтанғазин Өмірзақ Махмұтұлының жары Райхан Ғайни қызымен кездесіп, оғыс айтып жатыр. Бауырларым, Өмірзақ ағаларымның қамқоршы, тірекші ешкім болған жоқ. Өзінің шын еңбегімен бүкіл дәрежеге
сол еңбегінің арқасында жетті деп. Мен осы трибунадан айтар едім, Райхан Ғайниқызы, оғысының тірегі де, қамқоры да өзіңіз болдыңыз. Мінекей, Қостанай оғысының басшылығының атынан, елдің атынан, Райхан Ғайниқызына үлкен құрметпен рахмет айтып басымыз деген. Үлкен рахмет сізге де. С 1992 года, почти 12 лет, педагогически был в составе Костанайского государственного университета. Идея воссоздания отдельного педагогического института была положительно воспринята общественностью. И в 2004 году правительство принимает решение о создании в республике 5 педагогических вузов, в том числе Костанайского государственного педагогического института. Так, вновь 1 апреля 2004 года Педагогический институт возродился как современный вуз Республики Казахстан. Сегодня Костанайский государственный педагогический университет – это творческое содружество ученых, педагогов и студентов, объединенных одной общей идеей – профессиональной подготовки учителя, воспитателя, проводника знаний, культуры и образования. Yeah.
прописывания подготовки учителей. Современный КГПУ – это сложный организм, составляющими которого являются 6 факультетов, 13 кафедр, 2 учебно-воспитательных центра. Здесь плодотворно трудятся 242 преподавателя, в том числе 6 докторов наук, 4 доктора PhD, 70 кандидатов наук и 2 доцента ВАК. Я Хазрихтанда Умрзах Султан Газин Атна Хосана Мемлекеттек Педагогикалык Университеті. Мұғалімдер даярлығымен айналысатын ғалымдар мен педагогтардың, студенттер мен магистранттардың шығармашылық одағы. Енді өз кезекте университеттің ақ желкенін желі береді. Өңіріне өң беріп, сымбатына сән беріп, абыройын асырып отырған университет ректоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Әбіл Еркін Аманжанұлын марапаттау рәсіміне сахна көрде шақыруға рұқсат етіңіздер. На нашем юбилейном празднике чествуются те, кто вносит большой вклад в дело обучения и воспитания молодежи. И сегодня за значительный вклад в развитие Костанайского государственного педагогического университета награждается нагрудным знаком Умурзак Султангазин. Нагрудной знак Умурзак Султангазин за номером 1 передается на хранение семье академика. Достигли академиктын жұбайы Ирман Марайхан ғанигызына табысталады. Қошаметтен құрттықтап қояйын. Также на грудным знаком Умурзак Султангазин награждается Аймурзак Фуат Маратова, доктор географических наук, профессор. Қазы педагогика ғылымдарының докторы, доцент Умурзак Султангазин атына қосыны мемлекеттік педагогика университеті ректорының кеңесшісі. Римашыңыз қазы бүкіл біздің университет атағын алуға Умурзак Султангазин атын алу жұмыстарын бүкіл әлгі қарашымыз қағаз дайындау, жүру, жіберу, қарсы алу бәрін осы кісісті. Сондықтан үлкен рахмет. Терновой Иван Кондратьевич, кандидат исторических наук, доцент. Уважаемые коллеги, вы, наверное, все прекрасно знаете, да, Иван Кондратьевич много лет руководил педагогическим институтом, и вот корпус, в котором мы сидим, он был построен как раз Иваном Кондратьевичем. До сих пор, будучи на пенсии, Иван Кондратьевич приходит, встречается с нашими студентами, всегда найдет для них свое выбрать лучшее. Қуанышбаев Сейітбек Бекенұлы, география ғылымдарының докторы, профессор, Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтының ректоры. Біздің университет қазір көптеген рейтингтерде бірінші орындарда тұр. Бірінші бестікте. Осы көп жыл бойы Сейітбек Бекенұлы бізді
проректор ол бүкіл оқу жұмысын қалпына келтіріп, аяғына қойып, қазір осы біздің осында атағым шулап аттан сүйікті болған осы кісі. Кандидат юридических наук, ассоциированный профессор и доктор философии, ректор Восточно-Казахстанского государственного университета имени Сарсена Аманжолова. Еще есть как шахтанда Давчан Турсунула Жумагулов Айткан, осы бір киелі жерекен, ол жерде проректор болған адамда бәрі ректор болған жерекен. Мұстар бүлге біз жұмыс істедік, осы институтта проректор болып, кезінде Жұмағовтың көмекшісі болып, кеше сенің еске түсіріп аттан жақсы жігіт деп. Рахмет, бүкіл. Әрімет, құрметті Аманжолы, сізге үлкен рахмет. Сейчас мы вновь попросим подняться на праздничную сцену Баймурзаева Куата Маратовича для продолжения церемонии награждения. Нагрудным знаком за заслуги перед университетом награждаются Бекташева Галия Шараповна, ассоциированный профессор кафедры теории и практики физической культуры, спорта и туризма, доцент ВАН. Жәрілетова Назира Қыпшақбайқызы, Егемен Қазақстан Республикалық газетінің меншікті тілшісі. Студентка 4 курса специальности музыкальное образование, лауреат республиканских и международных вокальных конкурсов. Жәлел Жақсанов Оразалы Отынбайұлы, Қостанай таңы облысы газетінің бас редакторының орынбасары. Өздеріңіз білесіздер, Ахмет Байтұрсынов, Біржақып Дулатов, бүгінгі бар өзіміздің ең керемет педагог тұлғамыз Ыбырай Алтынсаринның жері. Сондықтан да мен ойлайым, осындай тұлғалар шыққан жерден жай адамдар да шықпайды. Өйткені өзіміз жаңа тарихын айтып кетейін десем, Өмірзақ ағамызға осы университеттің атын беруге бірінші ең үлкен үлесін қосқан Кенжеғали ағам болатын. Мені шақырып алып, осы ағамызға осы университеттің атын берсек деп. Бұның кейін барып Серік Чингисович екеуміз ақылдасып, ғылыми кеңесті өткізіп, осының атын берейік деп университеттің сондай шешімін шығарған болатынбыз. Бұл кісі Қазақстанға үлкен елбасының тірегі болып, сол кезде Қазақстанның ғарыш саласының тірегінде жүріп, қасын тілеген адамның бірі.
Өйткені бұл кісінің ұлы тұлға деп айтуға да болады. Тұлғалығы сол, қорықпай сол кезде ғарышты дамытуға үлкен үлесін қосты. Сондықтан Райхан апа, сізге де рахмет, жанында жүргенде көп күш беріп ағамызға осы саланы дамытуға үлес қостыңыз. Сондықтан да сізге де рахмет, осындай үлкен тойға өзіңіз келіп отырсыз. Өйткені рухани жаңғыруды біз сол кезде бастағанбыз. Осындай ұлы тұлғаларды ұмытпай кезінде сол кісілердің атын беріп, сол кісілерді осы болашақ ұрпақ ұмытпасын деп, Қазақстанның ғарышын, Қазақстанның болашақ ғылымдарын дайындағанға үлесі үлкен екенін білдіріп отырмыз. Сондықтан да сізге де үлкен-үлкен сізге жетісудің жер жанатынан алып келген сәлемім. Рахмет сізге сондай ағамызды қолдап. Я поздравляю вас с 80-летним юбилеем. Я помню, когда мы 65 лет отмечали. Это где-то 15 лет тому назад было. И поэтому в этом же зале Серафимович тоже помнит. Мы встречали юбилей вот такой. Но тогда маленький был коллектив. Мы только-только возрождали. Восстанавливали педагогические направления. Мы восстанавливали те забытые педагогические программы. Мы становились настоящими педагогами. И поэтому мне отрадно, что сегодня она стала университетом. Университетом большой буквы, который котируется в Казахстане. Она входит в пятерку лучших вузов педагогического Казахстана. В прошлом году в третьем был по некоторым специалистам. Это все заслуга ваша. Если вы не были бы патриотом этого университета, такой заслуги не было бы. Поэтому всем вам хорошего здоровья и хорошего настроения. Сегодня рахмет құрметті Қуат Маратұлы университет қабырғасында сіздің де өшпес ізіңіз бар. Ал біз мерекелік кешімізді ары қарай жалғастырамыз.
Алмайтын Қазақстанның солтүстік аймағында кәсіби педагогикалық ғылым беру орталығы Өмірзақ Сұлтанғазин атындағы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің негізгі миссиясы бәсекеге қабілетті педагогикалық кадрларды сапалы даярлаумен қамтамасыз ету. Статус университета открыл новые перспективы развития вуза. Начата подготовка магистров. Университет отвечает требованиям трехязычного образования и предлагает курсы на английском, казахском и русском языках. В качестве члена Европейского пространства высшего образования наш вуз поддерживает академическую мобильность сотрудников и студентов. Университет ұжымының басты мақсаты академиялық және әкімшілік бастауларды бөлу негізінде университетті басқарудың заманауи тиімді жүйесін құру арқылы 2015-2021 жылдарға арналған жаңа стратегиялық даму жоспарын ережелерін іске асыру. Сотрудничество с отечественными и международными университетами-партнерами является неотъемлемой частью образовательной и научной работы нашего университета. Мы считаем своим приоритетом развитие научных исследований, и наш вуз имеет прямой контакт с ведущими высшими учебными заведениями России, Кипра, Китая, Франции, Германии, Венгрии, Польши, Словакии, США и других стран. Наши студенты-спортсмены представляют наш вуз и нашу республику на крупнейших спортивных соревнованиях. Благодаря их высокому спортивному мастерству не раз поднимался флаг и звучал гимн Республики Казахстан в разных местах и на спортивных соревнованиях высокого уровня. И сегодня с праздничной сцены хотелось бы озвучить имена наших прославленных студентов. Иван Дычко, дважды призер Олимпийских игр по боксу. Денис Кусин, чемпион мира по конькобежному спорту. Анастасия Христова, участница Олимпийских игр по шорт-треку. Нарбуз Масқалиев, қазақ футболының үздік ойыншысы. Міне осы тұлғалармен біз мақтанамыз, мақтанамыз. Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің 80 жылдық мерейтойын бізбен бірге тойлауға қабырғалы ғалымдар облысымыздың жоғары оқу орындарының ректорлары да келіп отыр. Мы приглашаем на сцену ректоров вузов Костанайской области, с которыми наш университет вместе готовит высококвалифицированных специалистов. Сіздерді сахна төріне шақырамыз. Дашанова Алма Іргебайқызы, экономика ғылымдарының докторы, доцент Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің ректоры. Виткенов Нурлан Амангельдиевич, полковник полиции, начальник Костанайской академии МВД РК имени Широкбай Кабылбаева. Майзабеков Абдрахман Батырбекова, техника ғылымдар доктора, профессор, академик, Рудный индустриалный институтның ректора. Тулекенова Раиса Амиржановна, кандидат исторических наук, профессор, директор Костанайского филиала Челябинского государственного университета. Исманатов Сабит Борисов, экономика ғылымдарының докторы, Мұржақ Пулатов атындағы Қостанай инженерлік экономикалық университетінің ректоры. Және Жаманбалин Қадырғали Қонысбайұлы, физика-техника ғылымдарының докторы, профессор, академик, Зұлқарнай Абдамжар атындағы Қостанай әлеуметтік техникалық университетінің ректоры. Және Қуат Маратұлы. От имени представителей Костанайских вузов слово предоставляется профессору Жаманбалину Қадырғали Қонысбайовичу. Уважаемые студенты и педагоги Костанайского государственного педагогического университета, вчера мы были свидетелями огромного значения по открытию памятника академику Закрытого Казина. Насколько нам открытый чудник готовит просвещение духа и опыта. Сын нашей культуры и гений парадокса друг. Именно такие слова можно адресовать академику Сұлтанғазину, доктору физика без математики длинна. Сегодня мы пользуемся гаджетами и спокойно путешествуем на автомобиле, имея карту на руках. Но Байконур – это эпицентр эллипса орбиты Земли. Именно Байконур отправляет космические корабли в пространство, поскольку это наименьшая точка достижения орбиты. Именно Сұлтанғазин, ученый в тонкости, рассчитал теорию, которая называется гравитацией, и мы называем его дистанционным управлением информацией. Поэтому имя этого
достойно занимает этот вуз, который является флагманом педагогической науки Республики Казахстан. Поздравляю! География ғылымдарының доктора, профессор Абырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогика институтының ректоры. Сізді жеке отағы шақырмыз келдір, қошемет аямай. Құрметті әріптестер, құрметті Өмірзақ Сұлтан Қайзын атындағы мемлекеттік университетінің, Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің ұжымы және қонақтар. Бүгін мінекі үлкен мерейтой болып отыр. Яғни мен алдында менің әрі досым, әрі оқытушым, әрі былайша айтқанда ұстазым Қуат Марашұлы айтып кеткендей, осы бүгінгі жетістікке жету ол бір күндік жұмыс болған жоқ, ол көптеген жылдардың еңбегінің нәтижесі. Соның дәмін былайша айтқанда қуанышы бүгін келіп отыр. Сол қуаныштарыңыз құтты болсын, 80 жыл мерейтойларыңыз құтты болсын. Барлықтарыңызға үлкен табыста, үлкен жетістікке жете беруіңізге тілектеспін. Үлкен рахмет, дұрыс айтасыз. Бүгінгі күн біз үшін үлкен қуаныш, осы қуанышымызды бөлісіп құттықтауға келгендеріңіз үшін сіздерге мың алғыс жасай беріңіздер. Үлкен рахмет. Помашем.
Біздің университеттің бір абыройы академик, ғалым Өмірзақ Сұлтан Ғазиннің атын алғандығы, қасиетті қостанай жерінде туып өсіп әлемдік ұстаздар қатарында ойықтырып орын алды. Академиктің еңбектеріне тіпті дүниежүзілік ғалымдарда қызығушылық танытқан болатын. Академик Өмірзақ Сұлтан Ғазин, доктор физико-математических наук, профессор. Крупнейший специалист в области численных методов решения задач математической физики. Долгое время возглавлял Институт космических исследований Министерства образования и науки Республики Казахстан. Я елімізім қарышыласы келген жетістігі болса, оның бастауында Сұлтан Ғазиннің тұрғандығы біз үшін қостанайлықтар әрине үлкен мақтаны. Жасыр Пағышын Өмірзан Сұлтан Ғазин ғарыш адам. Оның салған сара жолы мәңгілік жұлдыздай жарқырай бермек. Синева, пасится нам трава.
Нұрсұлтан Қасымов атындағы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университеті осыдан 80 жыл бұрын Қостанай өңірінде құрылған жоғары оқу орны бүгінде халқымызға дәйекті білім беріп, тәрбиелеп, сара жолға салған қара шаңырақ еліміздегі еңселі деңгейдегі оқу орындарының бірі болып саналады. Мереке құтты болсын, қадірменді көпшілік. Міне ағамыздың сонау студент жылдары шығарған ер жақтағы аялдысына қарсы алсаңыздар. Білім беру саласында орасан зор тәжірибе жинақтады. Университеттің өмір сүру кезеңдері мемлекетіміздің қалыптасу кезеңдерімен тығыз ұштасып келді. Сондықтан бүгінгі мерейтоймен Қостанай өмірін ғана емес, барша қазақ елін құттықтаймыз. Бүгінгі мерейтойға арнайы Елубай Өмірзақов атындағы Қостанай облыстық филармониясының қазақ ұлттық аспаптар оркестрі келіп отыр. Бас дирижер Оразалин Бер.
Үмбетова. Бірін қатты, бірін сәлбәл кембіра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Құрманғазы, Адай. Шабыты бастауымның қазақ елі. Сахна төрінде Манапбек Қадыров, Азамат Мұхадов,
және университетіміздің студенттік хоры. Елім заман, жұрдымыз тұныш болсын. До новых встреч!